Енді осының сары ызына чок, жол тызына чок пайда болып қалды видео. Неге екен білмедім, мен де барлығы видеода барлығы сай келеді деп ойлаймын, шығындай права нарушение жоқ деп ойлаймын, бірақ осында YouTube-тан маған осы сары ызына чок қойып қойды. Сосын YouTube-тан қарадым, ары бері видеоларды қарадым, қарасам, неге? Тек үйлер бар ғой, жазатын жер, тектер, сол жерде егер мендегі кішігірім бір қателіктер бар екен, мына видеоға сай емес тектер жазып қойған екен, мүмкін соған болуы мүмкін. И сосын описанияға жазған кезде описанияда видеоға сай емес бір екі сөздер бар еді, соларды мен алып тастадым. Соның үшін монетизацияны өшіріп тастаған болуы мүмкін. Мен соны қайта қосайын деп жатырмын қазір, қайтадан заявка тастайын деп жатырмын. Жаңағы сөздерді өшіріп тастадым. Сіз өзіңіз егер видеода осындай болатын болса, сіз осының описаниясын және текке жазған кезде соларды тексеру керек болады. Енді мына жерде қазір сары ызына чок тұр, мәселен соны қазір неге жібереміз, YouTube-қа администрацияға проверкаға қайта жібереміз. Проверкаға бүгін 5 январ сол күні жіберем, бүгін жіберем. Енді көреміз, енді қай уақытта маған жасыл значок аударам екен, аудармайм екен, соны тексеріп көреміз. Қазір мына жерде жазылған жаңағыдай, келісесің бе деп, келісемін деп значок қоямыз да, сосын отправит дегенді басамыз. Сосын көреміз қай уақытқа дейін тексеру неше күнде жүреді екен. Бүгін 5 январ болса, сіздерге қай уақытта келеді маған сообщение, сол кезде ашып көрсететін боламын. Міне достар, келді маған. Здравствуйте, полезный совет поделал кеңестер. Мы проверили ваше видео и проверили, что оно соответствует требованиям всех рекомендаторей. Но осы видео еді. Қазір қайтадан ашып YouTube-тыға көрсетем. Бүгін 12 январ, яғни 7 күннен кейін, 6 күннен кейін маған осылай хат жіберді де, монетизацияны қайтадан қостым деп көріңіздер. Жасыл значок болып тұр долларда. Доллардың значогы жасыл ғана. Өткенде видеода сары болып тұрған. Сіздер де егер осындай сарыға айналып қалса, яғни сіздер де видеоларыңызды тексеру керек осыдан. Сары видеоларды, яғни сары значоктарды қайтадан осындай ақша келетін видеоларды жасатуға болады екен. Енді осындай мына жерде тексерген и маған осындай монетизацияны қайтарып берді. Сіздер де егер видеоларды жасаған кезде описаниясы мен тегтерін міндетті түрде қадағалап жазыңыздар. Именно осыдан неге сай болу керек видеоға. Егер сай болмаса, сіздерге де осындай жол тег болып қалуы мүмкін. Сау болыңыздар.